Қаратоғандағы су мәселесі шешілсе, Райымбек ауданында суға қатысты проблема болмайды. Қажеттілік 100%-ға жабылады. Су жүйесінің жұмысымен Алматы облысының әкімі Райымбек Сапаров барысында танысты. Марат Елеусізұлы аудандағы құрылыс жүріп жатқан нысандарды да аралады. Қаратоғанда су құбыры желісінің құрылысы басталғанына 10 жылға жуықтаған жосықсыз мердігер кесірінен аяқсыз қалыпты. 2015 жылы басталып, біраз проблемалық мәселелер туындап, жұмыс бітпей, аяқталмай қалған болады. Сондықтан биылғы жыл қаражат бөліп, өзіңізге рахмет, міне басталып жатқанына, мына халық та қуанып, не жасап отыр осы мына жұмыстың басталғанына. Почти биыл бітірмесек, 10 жыл болайын деп тұр ғой. Енді бұл жерде 5 ай ғой, 5 айда бітіреміз. Сол себептен тезірек бітіреміз керек. Ауданда десетіне жалғыз осы ауыл ғана қарап тұр суға, қалған бәрі су бар. Енді бұл істі 5 айда ретке келтіреміз дейді жаңа мердігер. Құрылысқа мұнан бұлай Эскаретма жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жауапты. 11 жұмысшы су жүйесінің құрылысын жүргізуде. Қараша айында халық толық игілігін көреді деп сенімді жауап берді. Трубалар қойылады, пластиковый трубалар. Сонда колодцыда 48 колодец қойылады, 26 пожарный гидрант қойылады. Бұл наружный сети. Водозабордың ішінде резервуар, 2 резервуар. 300-ден екеу қойлады, сборны. Біріншісі астындағы маңайды қойлады, содан кейін қалғандар жиналады, сборны. Ол бәрі дайын тұр. Ал халықтың тілегі тек сапалы болса, қаншама жылдан бергі басты мәселенің беті бері қарағандай. Сондықтан артық айтарымыз жоқ, сапасы маңызды дейді. Үкімет үшінде подрядчиктер бар, жұмысқа бергіміз жақын бар, әбдібек бір істеп жатыр, халық жамасы кейінші көмектесіп жатыр. Біздің тілегіміз тек қана осы жұмыс сапасымен нормально аяқталса болды. Мына сіздердің келгендеріңізге мыңда бір рахмет. Нарынқолда зәулім емхана салынып жатыр. Құны 4 миллиард 105 миллион теңге. Облыс әкімі мен мәслихат төрағасы бұл аудан үшін тым үлкен. Сондықтан аурухана мен емхананы біріктірген жөн деді. Как будто бір үлкен қаланың больницасы сияқты болып тұр ғой. Жай поликлиника болмайды әрине. Оны толық қолдануымыз керек. Әр квадратный метрді отырғызыңдар. Мен басқарама басшысына айтам, қалай оны тиімді пайдалану. Үлкен-үлкен коридор, залдар қажет жоқ, әр квадратный метр дұрыс пайдалану керек. Ал ауданның бас дәрігері Руслан Көккөзіп салынып жатқан нысан біріктіруге ыңғайсыз дейді. Ол мақсатта қарап шықты проектіна. Енді типовый поликлиника болғаннан кейін зданияның үштен бір бөлігі қазір қолданылмайтын екен, зал екен. Енді мен полный стационарды көшірейін десем, бір 60 ана койка сияйын деп тұрып жүрдеші. Құрылыс жүріп жатыр, сондықтан жауапты денсаулық сақтау мен құрылыс басқармасы бірлесіп, ғимаратқа өзгерістер енгізу туралы келісімге келуі қажет. Бұл әкімнің жауаптыларға тапсырмасы. Шығынды көбейтпей, барлығын орталықтандыру арқылы жүйелі шешім табуға болады, деді өңір басшысы. Вот, пока не поздно, этот корректировки надо делать. Где-то бөлек кіреберісін жасау керек. Приемный покой полностью. Если надо, роддомды да осы жерге көшіру керек. Толық жұмыс істейтін ғимарат болу керек қой. Әйтпесе жартысы бос тұрса, ол ертең оны өздерің убытықта боласыңдар, светке, суға задолженность болады, сонымен қиналасыңдар. Нарынқолда жастар ресурстық орталығы салынып жатыр. Құрылыспен танысқан әкім жұмысты баяу жүріп жатыр деп бағалады. 236 миллион теңгеге салынып жатқан нысанда бүгінде 14 құрылысшы ғана жұмыс істеп жатыр. Қыркүйекте қолданысқа берілуі тиіс. Марат Елеусізұлы 2 айдан соң келем, көрем деді. Қанша адам істеп отыр? 14 адам істеп отыр. Аздау? 14 адам. Өте аз, 14 адам. Қыркүйекте келеміз, көрейік онда. Қыркүйекте білеміз. Мердігер мерзімінде тапсырылады деп уәде берді. Енді уақыт мерзімі сентябрь айы. Толық көреміз уақытымызды. Марат Елеусізұлы бақылап қайтқан тағы бір нысан Жамбыл ауылындағы мәдениет үйінің құрылысы. Облыс әкімі бұл жұмыстың 2021 жылы басталғанын атап өтті. Жауапсыз мердігер салдарынан халық бұл мәдениет үйінің ашылуын ұзақ күтті. Сондықтан уақытылы құрылыс аяқталсын деп жауапты мердігерге пәрмен берді. Сонымен соттасып оны алып тастап, енді сіздер екінші подрядшысыздар. Халықтың бәрі күтіп отыр, бұны уақытында бітірейік. Жалпы бұлай жұмыс жаман емес, дұрыс жүріп жатқан сияқты. Қанша жұмыскер істеп жатыр? Қазір 20-дай адам бар. Ертең тағы да мына фасадшиктарымыз енді бітіріп жатырмыз. Енді краскаға фасадшиктар отдельно келеді өздері.
ол келесі жетте бітіріп кетеді олар. Облыс басшысы аудан әкіміне мәдениет үйі тек қана жиын концерт өтетін орын болып қалмауы керек екенін ескертті. Өнер мектебі мен кітапхананы да осы нысанға орталықтандыруды тапсырды. Таңертең түстен кейін балалар осында жүру керек қой, бәрі. Біреу кітап оқиды, біреу этот инструмент ойнайды, үйренеді, сондай. Сол үшін коллективте де дұрыс таңдау керек. Тек қана мынаны ұстап отырмай, наоборот, бұны жұмыс істету керек. Сапар барысында Нарынқол-Кеген тасжолының жөндеу жұмыстарымен де танысты. Қыркүйек айында күре жол құрылысы аяқталуы тиіс. 1.2 миллиард теңгелік жобаның жауапты мердігері АБЗ Карьер, Дерсу жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Меруерт Қыдырбайқызы, Жандос Өмірбай, Данияр Мұстафаев, Жетісу телеарнасы, Райымбек ауданынан.